Бұл үш ақсақал үш машайықтың кімдер екенін сыпыра шежіреші Әли Асқар Байғұтұлы мен оның құймақұлағұлы Ақпантай Байғұтовтың бізге жеткізіп кеткен баға жетпес мұрағаттары негізінде білдік. Айтып отырғанымыз 1941 жылы Әмір Темірдің моласын аштырып көрмек болғанда қайдан шыққаны белгісіз үш ақсақал әміршінің қабіріне тиюге болмайтынын, әйтпесе қарғыс ататынын айтып, жылдам көзден ғайып болатыны бар емес пе? Сол үш ақсақал, үш машайық. Бұл үш машайықтың біреуі жоғарыдағы сыпыра шежіреші Әли Асқар Байғұтұлының өзі екен. Әуелі түсінікті болу үшін басынан бастайық. 1941 жылдың 19 маусымы күні атақты антрополог Герасимов бастаған комиссия мүшелері қаһарлы қолбасшының қабірін ашуға кіріскенде қайдан келгені белгісіз үш ақсақал Жаһангердің қабіріне тиюге болмайды. Аруағы мазаланса, қиямет қайым соғыс басталады деген жазу бар көне кітапты көрсетіп, Темірдің қабірін ашу жақсылыққа апармайтын күңірені айтып, жалынып та жылап та көрген екен. Бірақ оған сенбей, шалдарды әжбалап күлген ғалымдардың айтуынша, әлгі қайдан пайда болғаны белгісіз үш шал дәл солайша жылдам көзден ғайып болады. Бұл тарихи оқиғаның куәгері 2010 жылы 98 жасында қайтыс болған КСРО халық әртісі, социалистік еңбек ері Мәлік Каюмов. 2003 жылы сол кездегі түсірген кадрларды пайдалана отырып, Темірдің қарғыс атты деректі фильм түсіргені мәлім. Оның айтуынша 1941 жылдың маусым айының ортасы. Ауа Самарқандтағы Гур Эмир мавзолейіне жиналған мемлекеттік комиссия өзінің алдындағы аса маңызды тапсырма Азияның ақсақ барысы атанып, 27 мемлекетке патша болған, қаһарынан қан тамған құдіретті Әмір Темір көрігеннің қабірін ашуға аса мұқияттылықпен 3 күн жұмсайды. Ақыры 90 футтық жасыл нефрит астындағы 3 қабатты мрамордан тұратын табытты ашу басталады. Алтын жалатылған матаға ораулы арша ағашынан жасалған 4 тұғырлы табыттың қақпағын ашуға бүкіл экспедиция мүшелері жиналады. 1941 жылдың 21 маусымы күні таң алдында табыт қақпағы ашылғанда әміршінің бейнесінде елес берген хош иісі бас айналдыратын ыстық лепті қою бу сыртқа атылып шығып, жұрт шошынғанынан кері серпіліп кетеді. Сол замат кесене ішінде үш апта бойғы қазулар кезінде бірде бір рет өшпеген жарық жалп етіп сөніп қалады. 1941 жылдың 21 маусымы күні «Правда» газеті Ақсақ Темірдің қабірі ашылып, оның бас сүйегінен жирен қылдар табылған. Яғни әлем әміршісінің сақал шашы жирен түсті болғанын хабарлаған. Ал дәл осы сәтте Берлинде Гитлер «Барбаросса» жоспарына қол қою үстінде болатын. Ал «Барбароссаның» аударма мағынасы «жирен сақал». Ертеңіне 60 миллион адамзатты алапат қырғынға ұшыратқан герман фашизмінің кеңес одағына шабуылы басталатты кетеді. Бұл мистикалық сәйкестіктің Сталинге қаншалықты әсер еткені белгісіз. Дегенмен жезмұрт көсемнің Мәскеуге әкетілген әлем әміршісінің бас сүйегін 1942 жылғы 20 желтоқсан күні Самарқандтағы өз орнына тездетіп қойғызғаны анық. Оған да себеп болған жоғарыда айтылған Мәлік Каюмов. Ол кинооператор ретінде көп ұзамай қанды соғысқа аттанған. Майданда жүргенде өзі куә болған нәрселер оған тыныштық таптырмайды. Ақыры Құдай сәтін салып, майдан даласында маршал Жуковпен кездескен қарапайым солдат ойындағының бәрін ақтарып, Темірдің сүйегін өз орнына қоймайынша кеңес халқы жеңіске жете алмайтынын тұспалдап айтады. Маршал мұның барлығын Сталиннің құлағына жеткізген көрінеді. Темірдің қарғысынан сұсық ашқан Сталин әміршімен ұрпақтарының сүйегін жерлеуге дереу 1 миллион рубль бөлген. Бұл о заманда бүтіндей бір дивизияны бір ай ұстап тұруға жетіп артылатын үлкен ақша еді. Темірдің сүйегі әскери құрметпен артиллерияның салют беруімен өз орнына қойылғаннан кейін көп ұзамай Сталинград қаласы фашистерден толық азат етіледі. Міне тағы да сәйкестік.
Ақсақ Темірдің сүйегін Сталинградтағы майдан даласы үстімен алып шыққан. Сонан кейін ғана жеңіс кеңес армиясы жағына ауған делінеді. Сондай-ақ ұлы қолбасшының сүйегін соғыста орта азиялық жауынгерлердің рухын көтеру үшін олар шоғырланған әскери бөлімдерге апарғаны туралы да деректер бар. Не десек те Сталинград майданының фельдмаршал Паулисті армиясымен тұтас қолға түсірген соғыс тағдырына бетбұрыс жасаған шешуші шайқас болғаны белгілі. Тағы да бір сәйкестік, Мәлік Каюмов соғыста тура ұлы әмірші сияқты сол аяғына оқ тиіп жараланған. Бұл да жаратушының оның 1941 жылы жіберген қателігін түзеу үшін ескертуі әдейі тір қалдырғаны болар бәлкім. Енді негізгі әңгімемізге көшсек, жоғарыда айтқан сыпырашы шежіреші Әли Асқар Байғұтұлы Әмір Темір көрегенінің Самарқандтағы мүрдесін ашуға қарсы болған үш машайықтың бірі. Ерекше қасиет қонған бұл үш ақсақал аян арқылы сөйлесіп, Әмір Темірдің сағанасы алдында кездесейік деп уағдаласады. Екінші машайық аласапыран жылдары Ауғанстан асып кеткен 900 кітапты жатқа айтатын заманда ислам әлеміне белгілі қары болған Ағузи Билла ғұлама болса, үшіншісі Уфадан келген татар молдасы Мәсләфаддин ғұлама. Үшеуі Самарқандта табысып, алдымен қабір қазатындардың басшыларымен, екінші мәрте ғалымдармен, үшінші зират басындағылармен кездеседі. Бұл үшеуі Әмір Темірдің сағанасын қоршап тұрған НКВД әскерінің арасынан қалай өткенін білмей таңғалып тұрған мемлекеттік комиссия басшысы академик Герасимов пен Садреддин Айни бастаған ғалымдарға көрегеннің көк сандығын ашса, соғыс рухы оянып, адам қанын судай ағызатын алапат келетінін қатаң ескертіп, олар есеңгіреп қалғанда бұл шөудің қалай қайда кетіп қалғанын ешкім білмей қалады. Әли Асқар Байғұтұлы 30-шы жылдардағы созақ көтерілісінің де ұраншысы болып, мергендігімен аты шыққан, өлім жазасына кесілген, бірақ ғайыптың күшімен аман қалып жер аударылған. 1954 жылы ақталған Арыс қаласына жақын маңдағы теміржол бекетінде 1982 жылы қайтыс болған. Оның ұлы Ақпантай Әли Асқарұлы арқылы бізге жеткен алтын шежіре әлі толық игерілген жоқ. 1970 жылы Сәбит Мұқанов атақты шежірешімен сұхбаттасып, мына жазбан күрделі екен, жарыққа шығару қолымнан келмейді деп жылап қоштасқан екен. Шымкенттік азаматтар зерттеуші Асан Тұрабаев пен журналист Леспек Байжановтың атсалысымен сонау сақ дәуірінен бермен баяндалатын мұралардың бір бөлігі алдымен газет беттерінде, кейін кітап болып жарық көрді. Дегенмен Асан Тұрабаев бұл мұра әлі игерілмей жатқанын айтады. Соған қарағанда бұл шежірені үш әріп тыңшылары оқып көргенде күдік тудырмайтынды етіп ерекше әдіспен қағаз бетіне түсірсе керек. Төреғали Тәшенов, оқыған Қуат Ахметжанов.